Белиз жағалауында антиламантиндерінің саны артты. 2019 жылы 50-ге тарта жануар круиздік лайнерлердің құрбанына айналса, былтыр пандемия салдарынан саяхат кемелерінің жүрісі азайып, бір жылда өлген ламантиндердің саны 20-ға дейін қысқарды. Бұл туралы Вайс хабарлады. Белиз институтының табиғатты қорғау бағдарламасының директоры Джамал Галвес, өкініштісі биыл туризм жандансы мен су жануарларының өлімі де артып келеді дейді. Ламантиндер жағалау маңында тіршілік етеді. Жануарлардың біразы алып лайнерден саяхатшыларды құрлыққа тасымалдайтын шағын қайықтарға соқтығысып, алған жарақатынан өледі. Ал енді бір бөлігі тереңдігі 3 футқа жетпейтін су бөлігінде қайраңдаған кемелер қозғалтқышының құрбанына айналады деп түсіндіреді Джамал Галвес. Алайда ел билігі круиздік кемелер үшін арнайы айлақ салу арқылы туризм индустриясына серпін бергісі келеді. Өйткені пандемия аймақ экономикасына кері әсерін тигізді. Белиздің жағалауы ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұралар тізіміне енгізілген. Өйткені мұнда көптеген сирек кездесетін жануарлар, теңіз тасбақалары, антиль ламантиндері мен америкалық қолтырауындар мекендейді. Сонымен қатар әлемдегі екінші үлкен рифте осы жерде. 2020 жылы Еуропалық одақ 3 миллиард литрге жоқ балмұздақ өндірді деп хабарлайды Евростат. Бұл осыдан бір жыл бұрынғыдан 9%-ке аз екеніне қарамастан пандемия кезеңі үшін тым жақсы көрсеткіш. Яғни карантиннің өзі бұл тәттіні өндірушілердің қызметіне кесірін тигізе алмағаны деп санайды Евроньюс телеарнасының тілшісі. Одаққа мүше елдер 752 миллион евро тұратын 232 миллион келі өнімді тыс мемлекеттерге экспорттады. Негізгі өндіруші Германия, онда 640 миллион литрден астам балмұздақ шығарылады. Одан кейінгі орындарда Франция мен Италия тұр. Неміс балмұздағы ең арзаны, 1 литрінің бағасы 1,5 еуродан аспайды. Ал Италия мен Франция өнімдері сәл қымбатырақ, литрі 2 еуродан басталады. Бірақ Франция Еуропалық одақтың негізгі экспорттаушысы. Нидерланд, Германия, Италия және Бельгия балмұздағы экспорты бойынша біраз артта қалған делінген мақалада. Инстаграм әлеуметтік желісінің алгоритмін зерттеушілер жобаны тоқтатты. Себеп – Фейсбуктың компания мәліметтерді жинау шарттарын бұзды деп айыптауы. Толығырақ Verge мақаласында. Алгоритм Watch компаниясының зерттеушілері қолданушыларға Инстаграмдағы жеке деректерді жинауға мүмкіндік беретін браузер плагинін әзірледі. Осылайша олар әлеуметтік желінің өзіне көрсететін контентті қалай таңдағанын түсіне алатын. Алайда Фейсбук бұл жобаның әрекеті әлеуметтік желінің деректерді жинау шарттарын бұзатынын анықтапты. Бұл туралы компания мамандары Algorithm Watch өкілдерімен мамыр айындағы кездесуінде мәлімдеді. Ал Algorithm Watch болса, Алпауыт компаниямен соттаспас үшін жобаны жабу туралы шешім қабылдапты. Орта жастан асқанда зат алмасу процесі күрт баяуламайды екен. Бұған дейін жылдар бойы айтылып келген қағиданың қате екенін жаңа зерттеу дәлелдепті. Бұл туралы NBC телеарнасының материалында. Ғалымдар соңғы 40 жылда жиналған 8 күндік шаранадан 95 жасқа дейінгі 6,5 мың адамның деректерін зерделепті. Мамандар метаболизм жылдамдығын есептеу үшін таңбаланған қос су әдісін қолданған. Бұл әдіс күнделікті өмірде адам шығарған көмір қышқыл газының мөлшерін бақылау арқылы ол жұмсаған калория санын есептеуге негізделген деп түсіндіреді телеарна тілшісі. Қатысушылардың бойы мен салмағы, сондай-ақ денедегі майдың үлесі туралы мәліметтер ескерілді. Ғалымдар адам өмірінде метаболизмнің 4 кезеңінен өтеді деген тұжырымға келіпті. Бірінші – нәрестелік, яғни 1 жасқа дейінгі кезеңде калорияларды шығындау жылдамдығы ең жоғары шегінде болады екен. Ол ересек адамдағы зат алмасудан 50%-ке жоғары. Екінші кезең 1 жылдан 20-ға дейінгі уақытты қамтиды. Бұл уақыт аралығында метаболизм біртіндеп жылына шамамен 3%-ке баяулайды. Үшінші кезең 20-дан 60 жасқа дейін. Бұл кезде метаболизм тұрақты болады. Ал 60 жастан кейін жылына шамамен бар болғаны 0,7%-ке төмендейді екен. Демек, орта жастан асқан адамдарда зат алмасу процесі күрт баяуламайды.